Бүгін Атырау мен Алтайдың, Алатау мен Арқаның арасын ен жайлаған қазақ елі үшін тарихи күн. Бірлік пен берекеге ұйыған тұтас ел Тараз төрінде қазақ хандығының 550 жылдығын тойлауды бастады. Ұлы даланы қазір қазақтай ұлы мемлекеттің рухы кернеп тұр. Қазақ хандығының 550 жылдығына қатысты ресми мерекелік шаралар осыдан бір ай бұрын ел айбыны Астанадан бастау алған еді. Жалпы елдіктің белгісі болған мерекені тойлау туралы алғаш сауын айтып, Ақжолтай Қабай тарағалы айтулы мереке дархан даланың ен түкпірінде айтылып жатты. Мұның бәрі сөз жоқ азаттықтың арқасы, яғни төл тарихымызды тануға тәуелсіздіктің тікелей жол ашқан ақиқат. Ал ұлтты ұйыстыратын ұлы той бүгін көне Таразда жалғасын табады. Дәл қазір әулиеата жеріне мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев арнайы барып, тойға келген қауымды құттықтамақ және хандықтың 550 жылдығына арналған бірқатар шараларға қатысады деп жоспар. Қазақстан Республикасының президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаев. Қымбатты отандастар, қадірменді жамбылдықтар, бүгінгі біздің бас қосып отырғанымыз баршаңызға мәлім. Қазақ хандығының 550 жылдық мерейтойы. Осы ұлық мерекемен барлығыңызды шын жүрегімнен құттықтаймын. Елордамызда бастау алған 2000 жылдық тарихы бар Тараз қаласында жалғастырып жатқан бұл мереке біздің халқымыз үшін, әсіресе келер ұрпақ үшін өте керек еді. Біз бодандық кездерінде жүріп, тәуелсіздік алмай жүрген кезде өз тарихымыздан ажырап қалған халықпыз. Біздің тарихымыз терең екенін жастарға көрсетпесек, біздің онда мәңгілік ел болу деген идеямыз ол орындалмайтын болады. Сондықтан осы жылдардың ішінде көне тарихымызды барлық жерлерден іздестіріп, тауып, жинап, жазып, есімізге түсіріп келе жатырмыз. Біз кеше ғана болып қалған халық емеспіз. Сонау сақтардан, гүннадан,
түрік мемлекеттерінен, одан кейін Алтын Ордадан қалған Керей мен Жәнібек артына ел ертіп, шудың жағасына ту көтерген кезде қазақ деген сөз сол кезде шыққан болатын. Соны дүние жүзіне паш ету үшін, әсіресе біздің ұл қыздарымыз келе жатқан ұрпақ тарихы терең екен білсін деп осыны жасап отырмыз. Әнеугі Астанада өткен үлкен жиында бұның тарихының барлығын айтқанмын. Қазіргі қиын қыстау заманға қарамай осындай мінекі үлкен кешен ашып ескерткіш қойып отырмыз. Қазақ хандығының 550 жылдығы бұл бүкіл халықтық мереке. Мерейтойлы шараға шерел шақа жаңғыртып келбетін тағы да бір өзгерттік. Тараздың 2000 жылдығын атап өтеміз деп бір жаңартқан болатынбыз. Енді 550 жылдыққа байланысты Тараз қаласының іші де сырты да абаттанып әдемі болды. Барлық облыстар Қазақстанның атсалысты. Оларға зор рахметімізді айтайық. Осының барлығы біздің ұрпақтың ата-бабалардың аманатына адалдығымызды, ұлы дала рухына тағзымымызды білгізеді. 17 мемлекеттен арнайы келген осы тойға барлық ағайынға рахметімізді айтамыз. Қазақ хандығының 500 жылдығы қазақтың тарих қойнауынан бер қарай өсіп өніп келе жатқан ел екенін, ұлт екенін көрсетеді. Еліміздің ұлы тарихын әлемге танытып жатырмыз. Даңқты жылнамамыздың жалғасы Жамбыл облысы бүгін қарқынды дамып келе жатқанын мен білемін. Қазір жалпы экономика дүниеде де бізде де оңай емес. Ресей мен Батыстың арасындағы санкция трес, мынау біздің шетке шығаратын тауарлардың бағасының төмендеуі біраз қиыншылықты бізге көрсетіп отыр. Бірақ та тәуелсіздігіміздің тұғыры биік, тамыры терең болғаннан кейін бұл қиындықтан да өтетін боламыз. Соған қалама биылдың өзінде облыста 170 мың шаршы метр үй іске қосылды. Жыл басынан бері 7 мектеп, 3 балабақша, ауруханалар пайдалануға беріліп жатыр. Бұл барлығы қазақтың халықтың игілігіне. Жамбыл Тараз арқылы ұлы Жібек жолымен өтетін Батыс Қытай, Батыс Еуропа даңғылы іске қосылып, бұл соңғы бөлмеген жолменен жүріп жатқандарыңызды білесіздер. Бұл қала арқылы облыс арқылы темір жол өтеді. Бұл қала арқылы газ құбыры өтеді. Барлық жағдай жасалып жатыр. Осының барлығы елдің игілігі үшін. Жамбыл облысы өзге өңірлермен бізге әлі талай биік белестерге жетеді деп санаймын. Біз бүгінгі жетістіктеріміздің арқасында әлемнің ең дамыған елдерінің ішіне кіреміз. 30 елдің ішіне енеміз деп жұмыс істеп жатырмыз. Қазақстан 2050 бағдарламасының негізгі мағынасы сол болып табылады. Мынау индустриялық бағдарлама арқылы облыс бойынша 33-тен артық мекеме іске қосылып, 5000-нан артық адам тұрақты жұмыс алды. Бұл да елді қуантатын мәселе деп санаймын. Сондықтан біздің айтып жүрген ойымыз, жолымыз нұрлы жол бағдарламасы, индустриялану бағдарламасы 2050 жылғы кешегі мен айтқан 100 қадам арқылы қайтадан реформаларды ары қарай жалғастыру мәселесі осының барлығы Қазақстанның болашағы үшін, Қазақстанның тұғырын жоғарыдан көрсету үшін, болашағының баянды болу үшін жасалып жатқан үлкен жұмыс. Бұған барлық қазақстандықтар атсалысу керек. Мы отмечаем торжественное сегодня 550-летие образования казахского ханства. Этим самым мы говорим о том, что история казахов и нашей земли имеет глубокие корни, как и другие народы. Вместе с этим это отмечают все, кто живет в нашей стране, наши граждане любых этнических принадлежностей, с которыми мы стали единым народом, братьями и понимаем друг друга. Сегодня понятие «Мәңгілікел» – «Вечная страна» и «Великая степь» – «Улудала». Это все является синонимом нашего развития, нашей устойчивости, нашего государства. В связи с тем, что мы отмечаем этот великий праздник, я подключил все области, чтобы они помогли Таразу
улучшить город, украсить его. Построены около 20 улиц заново, построены монумент, отремонтированы дома, общественные объекты. И мы благодарны всем областям, участвующим в украшении, укреплении города Тарас накануне этого большого праздника. Сегодня Жамбульская область динамично развивается. В рамках пятилетия индустриализации введено 33 новых объекта. Открыто 35 тысяч новых рабочих мест. Вторая промышленная пятилетка предполагает новые 27 объектов и 6 тысяч новых рабочих мест. Все это делается ради народа, ради развития. 100 этносов проживают в области в дружбе и согласии. Благодаря этому развивается наша страна. Любой праздник нами используется для того, чтобы сделать больше для людей, для народа. Вы видите, что творится в мире. Экономический, политический кризис, льется кровь, идет война между религиями, между национальностями, между странами. Развивается терроризм. А у нас в Казахстане все живут дружно, понимают друг друга, уважают друг друга, любят друг друга на основе нашей Конституции, объединяются в рамках Ассамблеи народа Казахстана, которая отмечает сегодня свое 20-летие. У нас есть большие программы на будущее. Это Казахстан 2050. Это наше стремление войти в 30 самых развитых государств мира. Наша программа 5 программ и 100 шагов для того, чтобы еще лучше сделать нашу страну. Об этом я сказал с трибуны Организации Объединенных Наций недавно. Казахстан сегодня в мире знают, Казахстан уважают. Казахстан является посредником конфликтных ситуаций. Едут к нам, чтобы именно в МАС провести съезды мировых религий, встречаются конфликтующие стороны и дружат между собой. Это благодаря нашему единству, нашей дружбе. Я благодарю вас, через вас, всех казахстанцев, за такое понимание. Ал енді көне Тараз, Жамбыл облысы, әр уақытта менің бір ең жақсы көретін өңірім болып саналады. Шынында да, оңтүстік өңірде тұрған қала, көне тарихы бар. Анау тарихымыздан бері қарататын болсақ, Таразды айтпай кетуге болмайды. Мен білем, қазір орталықта үлкен музей ашылып жатыр, қазба жұмыстары жүргізіліп жатыр, әлі де талай-талай жаңалықтар болады. Жамбылда талантты жастар өсіп жатыр, көп шаруалар жасап жатыр. Биылғы жылдың өзі өте жақсы болды деп санаймын. Ауыл шаруашылығына болса да, бәрі жағдайдың болса да, бүкіл Қазақстанда жалпы солай. Сондықтан Төле би бабамыз айтып кеткендей, бірлік болмаса тірлік болмайды. Мына қазақ хандығын неге біз атап жатырмыз? Тарихымызға үңілетін болсақ, қазақтың тарихының барлығы бірігу тарихы. Қазақ басын қосып біріккен кезде ешбір жауға берілмеген, жеңіп шығып отырған. Қазақтың басы ыдырап, жан-жаққа бөлініп, ел-ел боп кеткен кезде, сол кезде жауға басып алған. Осы тәлімді біз еш уақытта естен шығармауымыз керек. Бірлігімізді ұстауымыз керек. Біз енді өз тарихымызда көп ұлтты болып қалдық, ешкімнің кінәсі жоқ. Олардың барлығын ішімізге сыйғызып, құшағымызға алып, бір ел қып, бір жұрт қып жасап жатырмыз. Сонда ғана болашағымыз біздің өте айқын болады, жарқын болады. Баршаларыңызға зор денсаулық, үлкен бақыт, елімізге тыныштық, береке бірлік тілеймін. Аман сау болыңыздар. Құрметті елбасы Нұрсұлтан Әбішұлы, ел мерейі ұлыс мәртебесін ұлықтаған ескерткіш белгі үшін сізге шын жүректен алғыс білдіреміз. Пусть идет,
елбасы аралап көрген ескерткіштің негізгі діні мына тұрған стелла, алдарыңызда тұрған үлкен стелла. Оның биіктігі 27 метрден асады. Ол таза ақ мәрмәрден жасалған 8 қырлы. Басындағы белгі Ұлықбектің жұлдыз деп аталады. Дәл қазір бейне кадрда көрінбей тұр. Дегенмен мына ақ сұлбаның биік жағында жұлдыз бейнеленген ақ. Ал стелланың екі жағында екі хан, яғни Керей мен Жәнібек тақты отыр. Олардың мүсіні таза, міне көріп тұрсыздар, қоладан құйылған, ал астындағы тұғырлы ақ мәрмәр бар. Керейдің қолында қағаз бен қалам, және хандықтың бұл алғашқы осы өңірде құрылған туралы жарлық етіп жатқандарын білдіре алады. Ал Жәнібектің қолында найза бар, тізесінде қылышы бар. Жәнібек ол заманда жаста болса қарақылды қақ жарған қас батыр болған. Соның қайрат қажырын білдіретін қарулары қасында бұл екі батырдың. Екі ханның қолындағы найзалардың да ұзындығы 14 метрден, монументтің таза ақ мәрмәрден құйылуының өзіндік ерекшелігі бар. Себебі ақ түс ақиқаттың, хақтың белгісі, ал ақ қазақта молшылықтың, береке бірліктің бастауы екенін білдіреді. Сондықтан монумент таза ақ мәрмәрден қапталған. Сәулеті дәулетіне сай бұл композициялық туындының авторы Серік Рүстембеков.